Қайырлы түн, қайырлы кеш, арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, біз қазір Ресейде өтіп жатқан кәсіпқой бокс кешін тікелей эфирде назарларыңызға ұсынудамыз. Және бүгін біздің жігіттер Ресейде Қазан қаласында жекпе-жек өткізуде. Өкінішке орай екі боксшымыз шықты, екеуі де жеңілді. Дастан Садуұлы Вилдан Минасовқа жеңілсе, Арман Рысбек жаңа ғана Михаил беларусиялық боксшыға жеңіліп қалды. Өкінішке орай міне осындай сәттер сіз бен біздің көз алдымызда орын алды. Итак, дамы и господа, қазір енді тағы да жекпе-жектерді көретін боламыз. Және бүгін біздің басты жекпе-жекте Бобыржан Момынов пен Владимир Тамразян өнер көрсететін болады. Ал Бобыржан Момыновтың бұған дейін 11 кездесу өткізіп, соның барлығында жеңіске жеткенін біз білеміз. Вагинак Тамразян. Міне, Вагинак Тамразянның қазір осы жекпе-жек алдындағы берген сұхбатын барлығын бірге тыңдайық. Хороший соперник, будет компромиссного боя. Мои преимущества скорости, быстроты и умение боксировать. Я готов к этому бою хорошо. Ждите, будет битва. Мама, не грусти, береги отца, Бог вас сохрани. Міне, Бобыржан Момыновтың қарсыласы Вагинак Тамразян. Сіздердің назарларыңызда ресейлік боксшы. Кеше салмақ өлшеу рәсімінде бұл спортшының салмағы 66-35 келіні көрсетті. Ал Бобыржан Момыновтың салмағы 65-25 келі таразыдағы. Ал бұл боксшылар дәл қазір IBF тұжырымы бойынша Евразия белдігін үшін жекпе-жек өткізеді. Негізінен бұл жерде IBF интерконтиненталь белдігі сарапқа салыну керек еді. Жартылай орта салмақтағы жекпе-жек үшін жеңімпаз үшін берілетін белдігі өзгерді. IBF интерконтиненталь емес, IBF Евразия белдігі. Ал міне Бобыржан Момынов сіздердің назарларыңызда. Қазір Бобыржан Момынов жайлы әңгіме айтатын боламыз. Ал Бобыржан дәл жекпе-жек алдында не деді екен, қарсылас жайлы қандай пікірде болды екен, оны қазір бірге тыңдап көрейік. Моё преимущество — вера в себя. Болельщикам огромное спасибо. Вагинак, давай покажем зрелищный бой. Міне қазір өзінің қарсыласына бүгін кереметтей жекпе-жек өткізейік деп өзінің ұсынысын тастаған Бобыржан Момынов сіздердің назарларыңызда. Бұған дейін 11 кездесу өткізді және соның барлығында жеңіске жетті Бобыржан Момынов. Бүгінде енді осы жеңісті жолды жалғастырады деп сенеміз. 11 жеңісінің 8-інде қарсыласын нокаутпен ұтқан болатын Бобыржан. Және 2016 жылы 19 қарашада дебюттік кездесуін өткізді. Осы аралықта әзірге көңілімізді көншітіп жүрген бірден бір жігіттердің бірі дәл осы кәсіпқой бокста Мұхит Асып және қазақ бокс мектебінің түлегі 1991 жылы 16 қазанда дүниеге келген боксшы 29 жаста енді толады. 20 күннен кейін бұл боксшы. Ал міне қазір біз басты жекпе-жек алдындағы екі елдің мемлекеттік әнұранын тыңдайтын боламыз.
Звучит гимн Республики Казахстан. Спасибо. Міне, екі елдің мемлекеттік гимні қазір ойнатылды. Менің елім, деп қазір дәл осы әнұранның әуенімен, сөзімен рухтанған Бобыржан Момынов жеңіске жетіп, Вагинат Тамыразанды ұтады деп сенеміз. Тамыразанның жасы 34-те, бойы 170 сантиметр. Өздеріңіз көріп отырсыздар, бұған дейін бұл боксшы 22 кездесу өткізді. Сол 22 кездесудің 17-сінде жеңіске жетті, 7 кездесуде жеңілді. Сол ресейлік боксшы сіздердің көз алдарыңызда. Ал Бобыржан Момынов бұған дейін 11 кездесу өткізіп, соның барлығында жеңіске жетті және оның 8-інде қарсыластарын нокаутқа жіберген болатын. Бүгінде осы бір жеңісті жолды жалғастыра түссе керек. Өкінішке орай жаңа 2-1 боксшымыз ұтылып қалды ғой. Ал міне сіздердің назарларыңызда біздің боксшының рекордтық көрсеткіштері. Ныне представляющий Киссими, Флорида, Соединенные Штаты Америки, Бобыржан Момынов. Флоридада, Америка Құрама Штаттарында жекпе-жекке дайындығы өткізіп жүрген боксшының қазір дәл бүгінгі кездесудегі дайындығын өз көзімізбен көретін тамаша сәт. Ендеше жерлесімізге жанкүйер болайық. Бірден Бобыржан бірінші болып бірінші дүмірді өнер көрсетуге бел байлағанын қазір анаған қартты. Бауырдан әдемі соққы өтті. Ал Бобыржан Момыновқа қазір енді қарсыластың дәл осылай өзіне жақындауына мүмкіндік бермеу керек. Джеб арқылы жақындап көрген қазір Вагинат Тамыразян біздің Бобыржан қалды. Бобыржан өте шылдам қимылдайтын, керемет комбинация жасай алатын боксшы. Бобыржан Момыновтың біз Сауль Канело Альвареспен бірге жаттыққанда жақсы білеміз. Осыдан бірнеше жыл бұрын Геннадий Головкинмен бірінші рет кездесулердің алдында Канело, яғни Сауль Альварес біздің Бобыржанды өзінің командасына шақырып,
спаррингтық кездесулер өткізіп, және қазақ бокс мектебінің түлегімен бірге жаттығып, біздің Геннадий Головкинге қарсы дайындығын пысықтаған. Міне, сол Бобыржан Канеломен жұдырықтасқан тұңғыш қазақ біздің боксшымыз, ресми түрде болмаса да спарринг өткізу Канело секілді бүгінде атаңызға айналған боксшылармен бір шаршы алаңды бөлісу, бұл кез келген боксшыға бұйыра бермейді, әлемде де. Ал сол шаршы алаңға біздің жерлесіміздің Бобыржанның шыққан біз әрбіз мақтанышпен айтамыз. Бәлкім дәл осылай спаррингтық кездесулері ғана емес, біздің Бобыржанның алдағы уақытта осын Канело секілді әлем чемпиондарымен ресми кездесу өткізіп, белдік үшін таласатын жекпе-жектерінде көріп қалуымыз әбден мүмкін. Ал әзірге хабар арнасындағы сіздер көріп отырған, біз куә болып отырған жекпе-жек барысында Бобыржан Момунов бүгін IBF тұжырымы бойынша Еуразия белдігін сарапқа салуда. Қарсыласын қазір міне бір бұрышқа тақап қойды. Енді дәл үсті тұстан енді өзінің басымдығын арттыра беру керек. Вагинак Тамразян да осал қарсылас емес, байқап отырған боларсыз. Неліктен бұрарда нокдаун ашатындай менің ойымша ешнәрсе болмаған секілді, Бобыржанның өзі де түсінбей тұр. Ал не болып кетті бұл? Кездесу сайын нокдаун көріп кеттік қой. Және біздің боксшылардың орнында онда емес, біздің боксшыларға қарсы. Знаешь, Айбек, вся надежда как раз на Бобыржана Момынова, который очень качественно подготовился к этому противостоянию. Он сам говорил незадолго до этого поединка. Сказал, что несколько месяцев готовился к этому противостоянию. У него был хороший тренировочный лагерь, созданы все условия. Пока Бобыржан Момынов не знает о поражении на профессиональном ринге, долгое время уже боксирует. В профи успел провести 11 боев и во всех из них одержал победы. Причем хороший процент нокаутов у Моминова. А вот у его соперника из России, кстати, уроженца Армении, Вагинака Тамразяна, уже 7 поражений при 17 победах. Согласитесь, статистика не очень впечатляющая, но, как мы видим, на ринге очень опасный боксер, соперник у Бобыржана Моминова. Кстати, Бобыржан долгое время боксировал самим с Валем Канело Альваресом в процессе подготовки мексиканца к очень важным и титульным поединкам. Я думаю, хороший опыт он получил, долгое время уже проживает. В США боксировал не только в Соединенных Штатах, но и в Аргентине, проводил свои бои в Казахстане. Больших успехов достиг Бобыржан. И в любителях, пусть не был первым номером сборной Казахстана, зато является мастером спорта международного класса. Чемпионом страны становился в 2007, 2008 и 2009 годах. Завоевывал кубок. Также в Болгарии становился чемпионом международного турнира. И чемпион мира среди военнослужащих. Родился в Южно-Казахстанской области в Аксукенте, что в Сайрамском районе, ему 28 лет. То есть в хорошем возрасте находится Бобыржан для того, чтобы развиваться и потихоньку подбираться к титульным поединкам. Конечно, многое будет зависеть от его промоутеров, от самого Бобыржана. И если, конечно, держит сегодня победу, то это качественный шаг вперед в своем развитии. Но, как мы видим, Вагинак Тамразян достойное сопротивление оказывает Бобыржану, поэтому нужно бить, нужно пытаться достать, найти изъяны в защите у российского боксера. Кстати, он проживает в городе Владимир. Еще раз напомню, родился в Армении, а в Российской Федерации проживает достаточно долгое время.
Первый тренер Бабиржана Муминова Сайлау Алтынбеков, мастер спорта международного класса, заслуженный деятель спорта Республики Казахстан. Свой дебютный бой в профи Бабиржан провел 19 ноября 2016 года в категории до 72 килограммов и выиграл безоговорочно у американского боксера. Многие считают, что Муминов может достичь больших успехов в профи и станет одним из самых значимых казахстанских боксеров за океаном на профессиональном ринге. Но пока об этом говорить рано. Все будет зависеть от его поединков, от статистики. Нужно сегодня держать победу. Учитывая, что и Дастан Садул, и Арман Респект неожиданно проиграли, это первые поражения в профи как для Дастана, так и Армана Респека. Вообще, Дастан очень рано дебютировал в профи в 16 лет. И, кстати, его первый тренер готовил именно его к профессиональному рингу. А Арман Респект, сначала боксировав долгое время в составе Астана Арланс в формате WSB и в любителях, получил там хороший опыт, но неожиданно был побежден Михаилом Долголевцем, боксером из Белоруссии, который дал интервью после этого противостояния и посвятил победу своей семье. Надеюсь, что поквитается за казахстанцев Бабиржан Муминов. Третий раунд. Нужно поактивнее работать Бабиржану, но посмотрите, какие акцентированные удары наносит Вагинак Тамразян. Он очень опасен. Может быть, не так быстр, как Бабиржан, но зато удары у него акцентированные и весьма точные. Самое главное, пытаться читать действия. Я думаю, Бабиржан хорошо изучил своего соперника, тот же Михаил Долголевец, к примеру, сказал, что просмотрел несколько боев с участием Армана Рысбека, и ему все стало понятно. Я думаю, что секунданты и наставники Бабиржана тоже подготовили своего подопечного к этому поединку. На кону многое, пусть и второстепенный, но все-таки титул, за который нужно побороться. Бабиржан сделает все, чтобы порадовать всю страну, учитывая, что наши соотечественники уже двое проиграли. И чтобы поддержать высокое реноме казахстанского бокса на международной арене, ничего не остается, кроме как выиграть у российского боксера. Вообще, противостояние между казахстанцами и россиянами – это всегда интерес, это всегда жарко на ринге. Вообще, в любом виде спорта, не только в боксе. Бабиржан это прекрасно понимает. Пытается джебом закидать. Хороший у него ударное правое. Кто-то называет его панчером, кто-то контрпанчером. Это хорошо, что тактически очень гибкий. Бабиржан может работать как первым номером, так и вторым. Может закрыться, выжидать своего момента. Благо, тайминг у него хороший. Но нужно, конечно, перехитрить на ринге. Перебоксировать Вагинака Тамразяна. Но тот пока не сдается. Поэтому высока вероятность, что все положенные раунды могут состояться. Хотя до этого мы с моим коллегой видели досрочные победы, нокдауны, нокауты. Но пока тяжело кому-либо дать преимущество. Ни Бабиржану Муминову, ни Вагинаку Тамразяну. Но я думаю, казахстанцу нужно прибавлять. Он способен, конечно, выиграть. В него верят наши соотечественники. Многие знают уже Бабиржана Муминова. Пусть он не так много боев провел в Казахстане, пусть не так раскручен. Но вот эти поединки, которые транслируют в прямом эфире на главном телеканале, это, конечно, шаг вперед для популяризации как профессионального бокса, так и самого боксера в нашей стране, которого за океаном знают хорошо, может быть, не так хорошо в Казахстане, но это задача Бабиржана Муминова и его команды — показывать зрелищный бокс, чтобы его запомнили, чтобы
его аудитория росла, было больше фанатов, поклонников. Многие уже оценили его действия, но не всегда есть возможность наблюдать за его поединками в прямом эфире. Посмотрите, как ловко уходит, уклоняется, уворачивается от ударов. Магинака Тамарязяна, Бабыржан Моуминов, и сам успевает отвечать. Айбек, как думаешь, как работает казахстанец? Негізден сол алғашқы раундтың соңындағы нокдаунды мен ойымша рефери ашпаса да болатындай еді. Неліктен дәл сол жерде біздің Бабыржан бір есеңгіреген жоқ, тепе-теңдік жоғалтқан жоқ, әтшен жоқ нокдаун ашқандай болды. Әуесқой бокста бір жүрсе түсінетіне келген солай нокдаун ашпатса, бір құрдан-құр бірінші раундты қазір осылай вагинаттың еншісіне жазып қойды. Төрешілер біздің Бабыржанның бір ұпайын шегеріп, ал енді міне төртінші раундқа қарай біздің Бабыржан өзінің мықтылығын дәлелдеуде. Бабыржан бұл мұхиттың ар жағындағы боксты көрген, кәсіпқой бокспен шыңдалған, Америка Құрама Штаттарында жаттыққан, жаңа айтып өттік қой, бір мақтауын келістіріп жатырмыз. Бір мақтауға лайық жігіт, ойдан шығарып жатқан жоқ біз ештеңені. Топ рэнк ұйымдастырған бокс кештерінде жекпе-жек өткізіп жүре, сол жақында ғана мәселен көп болған жоқ. 17-ші маусымда әйгілі Лас-Вегастағы MGM Grand аренада да жекпе-жегін өткізді, және сол кезде жекпе-жекте Кэмерон Крайлды жеңді. Міне осындай жалпы енді қандай қарсыласында алып қарасаң, дәл өзі Вагинак Тамаразяннің әлсіз боксшылар емес. Ол Вагинагыңызда бір алып бара жатқан мықты боксшы деп айта алмайсыз, өйткені соңғы төрт кездесуінің Вагинак Тамаразян үшеуінде жеңіліс тапқан боксшы. Дегенмен соңғы кездесуінде жеңіске жетті. 27-ші маусым күні Гөйен Фанкауды ұтты ұпай санымен, ал оның алдында 3-1 кездесуді 2019 жылы өткізген 5 кездесудің соңғы үшеуінде жеңіліс тапқан болады. Ал міне осы боксшының қазір енді Бабыржан біздің бүгін ұтпаса онда қиын болмақ. Онда мұхит асып жаттыққаның, алдыңа әлем чемпионы болам деген мақсат қойғаның, міне осыны барлығының жоспарын күнді-күлт алғанын шығармаса да, сол жоспарлардың жүзеге асуын қиындатып тастау әбден бүгін міне белдік алатын мүмкіндік бар. Ия, бір кереметтей бір ауыз толтырып айтатын, иыққа тағып белге байлап мақтанып жүретін белдік болмаса да, IBF жүрінде ойынша Еуразия белдігі екінің бірінің осында жүрген белдігі емес қой. Сондықтан осындай сәтте біздің Бабыржандар бағында болсын болмасын, бүгін енді жеңілу керек дәл осы Тамаразян секілді қарсыластарды. Онда біз сонда ғана кәсіпқой бокстың көгіне шығып өрмелі күн болам деп айтатын боксшылардың бұл мәлімдемелері сөзіға құр сөз емес, іс жүзінде де дәлелденетініне көз жеткізетін. Өкінішке орай міне Вагинак қазір біздің Бабыржанға кәдімгідей қарсылық көрсетуде. Бабыржанға қазір бір бәрекелді дейтініз қарап қалып жатқан жоқ, және өзінің мәнеріндегі жекпе-жекті одан әрі жалғастыра түседі. Алғашқы раундты иә сәтсіз бастады, оны мойындауымыз керек, бірақ одан кейінгі раундтарда біздің Бабыржан қазір қарсыласқа бұл жекпе-жекте өзіне қарсы ойындағысының барлығын жүзеге асыруына мүмкіндік бермей отыр. Қазір соққанымызған сәтте де көрдіңіздер, Бабыржанның соққылары көбірек дүниеде. Иә, Бабыржанның жалпы есімі жайында біздің көрермендердің тарапынан түрлі нұсқалар айтылады. Бабыржан дегенді Бабыржан деген дұрыс деп айтады, бірақ Бабыржанның өзімен біз өзіміз сұхбат құрған кезде Бабыржан деп айтқанымызды қалаған, және енді дәл өсті дегенде саласында жүрген соң титрға да дәл осылай міне есімін дәл осылай беруімізді сұраған болады. Ал енді Бабыржан десек те, Бабыржан десек те бастысы біздің қазақтың баласы, біздің
қазақ бокс мектебінің түлегі біздің елдің қазақ боксының намысын қазір кәсіпқой бокста абыройымен қорғап жүрген жігіттердің бірі. Сондықтан есімдегі бір әріпке бола қазір. Соншалықта енді пікірлерді сансаққа жүгіртпей қойық. Бір күні Бабыржанның өзімен сұхбат тұрған сәтте осын мәселен нақтылап сұрай жатармыз. Ал енді жекпе-жекке қайтарын оралатын болсақ, 5-ші раундқа келіп жеттік. Бабыржан міне өзінің басымдығын қарсыластан деңгейінің жоғарылығын енді көрсетіп жүргендей. Қаша жүріп, шегіне жүріп, қарсыласқа соққыларын тигізуде, ал өзі де міне соққылардан сауатты қорғанып жүр. Вагинак Тамразянның орындауындағы және арға шықты сақтауды шеберер меңгергенін жақсы білеміз Бабыржанның. Міне дәл сол арға шықты сақтауда қазір Вагинак Тамразян осы бір арға шықты қысқартып біздің Бабыржанның қорғансын бұзып өтуде кәдімгідей терлеп тепсіп жүргенін байқап отырмыз. Бабыржанға енді әлігі бірінші раундтағы төрешінің ашқан нокдаунын ұмытпау керек. Сондықтан теңдей жағдайда жекпе-жек өтіп жатса, қазір жекпе-жектің соңында қарсыластың қолын әбден көтеріп қоюы әбден-әбден мүмкін төрешілер. Осындай әттеген ай дегейтін өкінішті болдырмау үшін бір бас емес, қазір бірнеше есе жоғары деңгейде өнер жекпе-жек көрсетсек. Міне қазір тамаша қарсыластың шаршап бұрышқа тақалған сәтін Бабыржан жақсы пайдаланып кетті. Төпелей ұруға болады, әлі 40 секундтай уақыт бар. Сондықтан да тоқтап қалмау керек. Ең бастысы 34 жастағы боксшы қарсыласы жоқ, дәл бұлай тұрып қалуға болмайды. Кәрі Бабыржанға бір оңбай қателесе сақтады. Оның орнына бір өзі ойлаған жоқ. Қарсыла дәл бұлай болар деп байқамай қалған болар. 10 секундтай уақыт бар. Егер кәрі қайталасатын тағы да көрерміз. Бұл жерде қалай қателескен Бабыржанның. Ал міне жоқ жерден раундтың соңғы секундтарында қазір Бабыржан біраз соққы өткізіп алды қарсыласының тарапына. Қателесті болмашы жерден. 10 раундтық кездесу әлі алда тең жартысы бар кез жекпе-жектің. Сондықтан да әлде ештеңе жоқ болған жоқ. Бәрі өз қолында Бабыржан. Сондықтан да әліптің артын бағай, үміттенейік жеңіске. Тілекші болайық. Бүгін онсыз да көңіл күйіміз түсіп отырған жайы бар. Арман Арыспек ұтылып қалды, Дастан Садық ұтылып қалды. Екеуі де белдік үшін жекпе-жек өткізді. Және екеуі де карьерасындағы алғашқы жеңілісіне ұшырап отыр кәсіпқой бокста. Сондықтан да енді Бабыржан қазір осы екі жігіттің есесін қайтармаса да біздің еңсемізді бір көтеріп қою үшін ең болмаса бүгінгі жекпе-жекке ішінде бір марқайып қалуым үшін бүгінгі кездесуде жеңіске жету керек. Басты кездесу бүгінгі дәл осы Қазан қаласында өтіп жатқан кездесу жекпе-жек кешіндегі басты жекпе-жекті біздің Бабыржанға беруге ұйымдастырушылардың бұл біздің боксшының деңгейін көрсетіп тұрған анық. Сондықтан бұған дейін 11 кездесу өткізіп барлығында жеңіске жетіп қарсыласын 8 мәрте нокаутқа жіберген боксшының енді Вагинат Тамразяннан бұған дейін 7 рет жеңілген боксшыдан ұтылып жатса бұл әрине үлкен өкініш болар. Не дегенмен жаман айтпай жақсы жоқ десе де жақсы жарым ырыс деген жақсы жағында айтайық. Бабыржан бүгін жеңіске жетеді деп сенейік. Ал 6 раунд барысында Бабыржан бір қарсыласқа қарсы міне енді бір
шабуыл жасап келген. Бірақ бір соққы жасады да тоқтап қалды. Қазір тағыда да кенеттің соққылары өтіп кетті біздің Бабыржанның қорғанысынан. Ал Бабыржанның соққылары қазір қорғанысынан қайтуда. Бір минут уақыт бар алтыншы раундтың аяқталамын дегенше әлі. Сондықтан осы раунд барысында да бір жасындай жарқылдап ай жарайсың дейтіндей бір шабуыл жасаса, ең болмаса бір мәрте қарсыласты бір тығырыққа тіреп. Бауырдан, бастан бокстың тілімен айтатын болсақ жағы. Жоғары қабат, төмен қабат деп боксшылар өздері дәл осындай терминдермен сөйлейді. Дәл осы бір мәнердегі боксын біз Бабыржанның талай көргенбіз. Осыны жалғастыра түссе қазір. Білгенінен жаңылмай. Онда жеңіске барар жолды жаңылмай табуға болады. Вагинак. Тамразенда қазір. Біздің Бабыржанның соққыларына соққымен жауап қайтаруға тырысады. Ал рефери әйтеуір біздің Бабыржанға сәт сайын жекіп-жекіп қояды. Сондықтан Момыновта төрешілердің осындай көзқарасында көзқарасы бар екенін ұмытпау керек қазір. Ресейде өтіп жатқан жекпе-жек кешінде ресейлікке қарсы әрине өзіңнің мықтылығыңды, шаршылығыңды дәлелдеп қана қоймай, соны төрешілерге сендіре білуің керек. Бабыржан қазір қарсыласты бұрышқа арқанға тақап қойып бір соққының астына алып отырды, бірақ Вагинак та бұл жерден соққы жасап шығып кетті. Ал міне белден таман төмен соққы бағытталды. Қазір реферидің ұрсуы осы үшін Бабыржанға. Ал біздің боксшы бұны әрі жасаған жоқ. Момынов мұндай лас әрекеттерге байырмайтын жақсы білем. Жалпы қазақ боксының түлектерінің техникалық әлеуі өте, шеберлігі бұл өте жоғары. Қазір не болды екен? Қолғабындағы ағытылып кеткен екен. Бауы жабыстырған. Ал 7-ші раундқа келіп жеттік. Өзі 10-ақ раундтан тұратын кездесу. Сондықтан енді қалған осы 4 раунд барысында Бабыржан барынша қысымды арттыру керек қарсыласқа. Сонда ғана жеңіске жететін мүмкіндік бар. Дәл қазіргі міне соққы алмасты және қарсылас апперкот жасап көрген, бірақ ол қарсыластың ойын оқып қойды, өзі де соққы бағыттады. Клиншке түсіп қалған жігіттерді қазір рефери ажыратып үлгерген. Міне енді Вагинактың осылай қорғануға мәжбүрлеу керек. Міне тамаша қазір тура соққы өтті. Ал дәл осы жекпе-жек барысында соңғы 2 раундта басты кейіпкер болып, басты қаһарман болып жүрген бұл шаршы алаңдағы рефери сәт сайын спортшыларға ұрсады, әйтеуір тоқтатып жиі-жиі көзге түсіп жүр. Ал жекпе-жек жалпы спорттағы бәсекенің кереметтей өтуі бұл сол бәсекеге қазылық етіп отырған, төрелік етіп отырған төрешінің мүлдем көзге түспеуі, көрінбеуі, екінші планда қалуы. Сонда ғана жекпе-жек жалпы спорт бәсеке сайыс ойдағыдай өтті дегенді білдіреді. Ал біз қазір соңғы сәттерде көбірек рефериден көзге түсіп отырған көріп отырмыз. Бұл әрине боксшылардың да қарқынына бәсеңдетіп жекпе-жектегі өз ойын жүзеге асыруына бөгет келтіретіні белгілі. Давай, поворачивайся.
Ербол, 7-ші раундқа келдік. Бабыржанның бүгінгі бабы қалай өзіңе? Знаешь, Абек, самое главное, чтобы физика не подвела, потому что силы потихоньку покидают, как Бабыржана Маминова, так и его соперника Вагинака Тамразяна. Хотя в прошлом году Вагинак 5 поединков успел провести, он очень часто боксирует, и это, конечно, плюс для Тамразяна. В этом плане, конечно, Бабыржан реже проводит свои поединки, за 4 с небольшим года только 11 боев, хотя можно было чаще выходить, нарабатывать статистику, и неважно, какого уровня соперники, самое главное боксировать, получать необходимый опыт. Да, Вагинак Тамразян не во всех в прошлом году поединках одержал победу, но тем не менее. Потихоньку он улучшает свою технику. Сам Тамразян обращался к поклонникам бокса и пообещал, что этот бой будет зрелищным. Пока он складывается весьма активным, где-то даже агрессивным, с большим количеством выброшенных ударов. И Бабыржан Маминов, так же как его оппонент из России, никто не хочет уступать, никто не хочет проигрывать. На кону титул IBF, интерконтиненталь в полусреднем весе. Вагинак постарше на 6 лет, это солидная разница, поэтому концовку должен все-таки Бабыржан забрать, на мой взгляд. И он пока оправдывает выданные авансы. Многие считают его одним из самых техничных казахстанских боксеров среди тех, кто боксирует именно в профи. Половина подготовки прошла в США у тренера Джоэля Диеса, а затем уже вторая половина проходила в Казахстане, в Алматы, рассказывал Бабыржан Маминов. Там он совместно тренировался с Арманом Рызбеком и Дастаном Садулы у Армана Абдуалиева. Сам Бабыржан многого ожидал от этого противостояния, и я думаю, что его ожидания не оказались обманутыми. Тамразян хороший, качественный соперник, именно такие файтеры нужны Бабыржану Маминову. Такие соперники, такие бои, которые будут улучшать как его статистику, так и его технические навыки. Сам вечер бокса в Казани проходит на очень высоком уровне. Единственное омрачило выступление двух казахстанских боксеров, Дастана Садулы и Армана Рызбека. Но оба достаточно молоды, особенно это касается Дастана. Поэтому расстраиваться не нужно. Возможно, эти поражения, они просто дадут возможность переосмыслить, что-то, может быть, поменять в своей технике. Да, немножко грубовато действует Тамразян. Все нормально, встреча продолжается. Это 8-й раунд. Пытается пробить в корпус Тамразян, но Маминов предельно собран. Хорошо работает головой, уходит, уклоняется. В этом плане он читает дальнейшие действия своего соперника и сам старается джебом закидать, затем уже правой приправить эту атаку, разнообразить ее как-то. Затем уже отходит на безопасное расстояние, работая со средней дистанции, периодически с дальней. Вот в ближнем бою апперкотом пытался достать своего противника Бабыржан. Закрывается, опасаясь ударов от своего соперника. Тамразян бьющий боксер. Он тоже отправлял своих оппонентов в нокауты. Поэтому нужно опасаться
последние секунды этого раунда. Весьма близкий такой поединок. Бабиржан старается, но ощутимого преимущества нет. А учитывая, что бой проходит в России, не исключено, что судьи могут именно Вагинаку отдать преимущество. Надеюсь, что это в итоге не произойдет, потому что когда последний раз двое, а то и трое казахстанцев на одном вечере бокса проигрывали, это, конечно, очень непривычно для всех поклонников, для всех казахстанских болельщиков. Поэтому самое главное, чтобы Бабиржан сегодня выиграл и завоевал вакантный титул IBF, пусть и второстепенный, но тем не менее, это шаг вперед. В своем развитии карьера потихоньку развивается, Маминову только 28 лет. Хороший возраст, нужно продолжать работать. Все шансы одержать победу у него есть. Настроен решительно Маминов. Этот настрой читается на его лице. Очень серьезен Маминов. Я, казыр, мне 9-ші раундқа да келіп жетті. Жігіттер енді қарап қалатын уақыт емес, ұрыста тұрыс жоқ. Казыр Бабыржанға әлде де қарқынды арттыра түсу керек. Соңғы сәттерде қазір дәл осы чемпиондық раундтарда басымырақ өнер көрсету бұл түпкілікті жеңіске жетуде үлкен маңызға ие болады. Дәл осы жерде рефериидің де бір неліктен бір жекпе-жекті жан дауыс жоқ тоқтататындай ештеңе болған жоқ сияқты. Әйтеуір сәт сайын араласа беретін болды рефериде. Кәрі соққы алмасу тұрғысында Тамразянға қалыс қалу да біздің Бабыржан. Қарсыластың ығына жығылмай өзінің жекпе-жек мәнерін жүргізу керек. Сыңайлы біздің Бабыржанға. Өйткені жекпе-жек барысында көбіне көп қарсыластың ығына жығылып кетуде. Қарсылас ұмтылған кезде ұмтылады. Шегінген кезде ғана өзі шабуға шығады. Міне тамаша қазір. Шегініп барып бір соққы жасады да неліктен енді қарсыластың өзін соққы жасауына мүмкіндік беріп қойды. Әлде білмедім енді. Бүгінгі қазанның таңы қалай атқанын біздің боксшылар үшін әйтеуір өте ауыр қимылдауда. Арман Рысбек те, Дастан Садыұлы да, және Бабыржан да. Міне қазір құлақ шүкеден әдемі соққыды дарытты ғой, енді бірақ тоқтап қалды одан кейін. Тамыражанның да шаршай бастаған көріп отырмыз, енді осы бір тұста қарқынды арттыра түсіп, міне нокдаун ашуға ең болмаса мүмкіндік туатындай. Қазір Бабыржан тоқтап қалмай тағы да бір сериялы соққылармен жалғастырып жіберсе дұрыс болатын еді. Тамыражан да міне майын тамызып кереметтей жекпе-жек өткізіп жатыр деп айта алмайсыз, бірақ Бабыржаным бір соққылар өткізеді, бірақ қайдан күш жинай қалатын, әйтеуір артынша жауап қайтаруға мүмкіндік алуда Тамыражан. Қайталау сәтінде де көріп отырмын, Бабыржанның соққылары кейінгі раундтарда Тамыражанға қарағанда көбірек тиюде, дәлірек тиюде. Қазір
армян боксшысы біздің Бабыржанға кәдімгідей қиындық тудырып жатыр. Ал Бабыржан енді соңғы раундта біз аянып қалмайтынын білеміз. Енді осы 3 минутты барынша жылдам өткізсе, тағы да Тамаразянға міне соққыларын дарта білді. Жойқын тиіп шығып жатқан жоқ, бірақ әйтеуір қорғаныстан саңылау табуда. Тағы да шегініп барып Вагинов қазір бір соққысын Бабыржанға тигізді. Ал Бабыржан ара қашықтық қысқартуда бір ашық бір соққыны жасырып ұру деген секілді не болып жатқан жоқ. Өкінші көре Бабыржанның қазір комбинацияларында ашықтан ашық жақындап келеді, бірақ Тамаразян бірден оны құлаш соққымен қарсы алып жақындатпауға тырысып бағуда. Міне енді қазір осы тұстан ара қашықтықты қысқартты ғой. Соққы алмасудан бір басымдырақ жылдамдығы әлдеқайда жоғары біздің Момыновтың. Осы бір басымдықты арттыра түссе, тағы да міне дәл тигізді. Міне құлақ шекеденде дөп тиді соққы. Тоқтап қалмау керек, сериялы соққылар жалғастыра берген дұрыс секілді Момынов. Қазір міне Бабыржан дұрыс істемеді бұл жерде, өзі ойламаған болу керек. Ал рефери ескерту жасады қазір. Енді соңғы ескертуім деп айтты және де ал кәсіпқой бокста мұндай сәттер жиі-жиі орын алып тұрады. Боксшылар әдейі жасамаған күннің өзінде де кейде осындай сәттер көрініс табатынын жақсы білеміз. Ал міне соққы алмасуды тағы да Бабыржан қарсыласқа тартуда. Соққысын Момыновтың не нокдаун ашуға болады ғой енді. Ал бұл көрініске не дейсіздер? Жоқ, қазір тағы да не болды Бабыржанға? Қайта-қайта сәт сайын белден төмен соққы жасауға. Бұны қайта рефери көрмей қалды. Дәл өз сәттегісін. Егер есебеп бұның алдында соңғы рет ескерту жасайын деген болатын рефери. Бір минут 15 секунд уақыт бар. Бабыржан қазір тағы да қарқынын арттыра түсу керек. Енді бірақ дәл осы бір соққысын жасамай ақ қойса екен деп отырмыз. Белден төмен жалпы соққы жасау кәсіпқой спортта ғана емес, былай өмірде де құпталмайтын дүние. Елу секунд уақыт бар. Екі боксшының да секундтары қазір барынша жігерлендіріп жатыр өз шәкірттерін. Енді осы 30 секунд біз көріп тұрған уақытта 30 секунд уақыт бар еді, бірақ қазір жекпе-жекті бәлкім төрешілер тоқтатпаған болу керек. Осы трансляция барысында режиссерлар берген уақытта тоқтатқанда төрешілердің жанында сағатты тоқтамаған сыңайлы. Қалай болғанда да міне 30 секунд ештеңені өзгертпейді. Бұл жерде есендіреп естен танайын деп жатқан боксшы жоқ. Сондықтан енді осы күнге дейін иә қандай ұпай жинады, қанша ұпай жинады, соны қазір енді жемісін көреміз.
боксшылар. Енді ештеңен өзгерте алмайды. Бабыржан да, Вагинақ та. Әлі нақты шешім шығар емес, дегенмен Бабыржан өзінің жеңісіне сенімді. Сыңайлы қазір міне бұрышымен бірге бірін-бірі өзінің секундантарымен бірге бірін-бірі құттықтап жеңіс тойлауға дайын тұрғандай, ал көрек демізді ішке тарта отырып, тілекші болайық Бабыржанның жеңісіне. Итак, дамы и господа, по истечении 10 раундов обратимся к судейским запискам. Судья Шарков 96-94. Судья Копцев 95-95. Судья Макейчев 97-93. Таким образом, большинством судейских голосов победу по очкам одержал и стал чемпионом IBF Eurasian Boxing Parliament в полусреднем весе Бабыржан! О, құтты болсын! Женіс Бабыржан Момунов қазір IBF жүрмі бойынша Евразия белдігінің иесі атанды. Лайықты женіс, лайықты белдік өз иесін тапты деп сенеміз. Міне бекерден бекер қазір Бабыржанның бұрышындағы оның бапкерлері барлығы отбасы мүшелері де бәрі осында жүр, міне көріп отырмыз. Жиналмаған екен. Жарқын жеңіс. Иә, бүгін Арман Рысбектің, Дастан Садуұлының жеңілісінен кейін кереметтей міне еңсемізді көтеріп, мерейімізді тасытқан жеңіс болды. Бүгінгі хабар арнасындағы трансляцияның соңғы нүктесін қояр сәтте Бабыржан Момынов осылайша ұпай санымен төрешілердің жеңіске жетіп отыр. Бұл Бабыржанның карьерасындағы 12-ші жекпе-жек және 12-ші жеңіс. Есть только один небольшой нюанс и минус. Это тот факт, что незадолго до этого поединка организаторы вместо вакантного титула IBF Intercontinental разыграли IBF Eurasia. Но, тем не менее, победа от этого не становится менее значимой. Самое главное, что Бабыржан Момынов собрался в концовке боя и забрал этот поединок, смог одержать победу и большинством голосов судей именно он становится победителем этого противостояния. Здорово отработал на протяжении всех 10 раундов, где надо пользовался ошибками своего оппонента, где надо бил, наносил акцентированные точные удары. Поздравляем Бабыржана Момынова и весь Казахстан с этой победой. Удалось частично реабилитироваться после поражений от своих соперников с участием Дастана Садуұлы и Армана Рысбека. Бабыржан Момынов поддержал высокое реноме казахстанского бокса за рубежом. Яркая победа. Поздравляем еще раз весь Казахстан и команду Бабыржана Момынова, так же, как и нашего казахстанского боксера. Қазір Бабыржан Момынов енді сұхбат беру керек. Ендеше жеңімпаздың сұхбатын тыңдайық. IBF, EBP, Eurasian Boxing Parliament, Бабыржан Момынов. Бабыржан, ну что же, это был красивый, зрелищный и, что самое главное, очень тяжелый бой. Прокомментируйте, как он смотрелся изнутри ринга. Ассаламу алейкум всем. Огромное спасибо, то, что поддерживаете и верите нам. Я очень рад. Соперник тоже опытный, сильный. Ему респект. У нас впереди ждет большие бои, иншаллах. Чемпион мира. В этом мы добьемся вашим поддержкам. И вот моя как сестра, как менеджерша, промоутерша, Олег Аржановна, Артем Александрович, наша команда All Champions. Им низкий поклон. Это спорт, когда бывает падение,
когда вообще пропадаешь себя, потеряешь. В этот же трудный момент меня они поддерживали. Я им очень благодарен. Спасибо, я это ценю. Иншаллах, мы вместе добьемся еще больших вершин. Киев, Казан, Татарстан, всем огромное спасибо. Я люблю. Казан, вперед! Бабиржан Маминов, новый чемпион. Мне казар. Бабиржан Маминов и узнен жингсин, жане жингске халежеткинен узнен гумрандига. Хинсаттер болганан солсаттерде кимдердин кумекиген барлыгын айтып өттү. Ал бастысы бүгүн Бабиржан Маминов жингске жетти. Жане осылайша IBF 20 боюнча Евразия белдигин алып отур, ийинчилеп отур. Дәл осы белдіктер енді әлем чемпионы атағын алып беретін белдіктерге ұлассын. Сол күндерді куәсі болайық деп тілейміз, күтеміз. Енді міне дәл осы сәтте, міне алғашқы раундта төрешінің нокдаун ашқан сәті. Соққы алмасып жатып, құлақ шекеге тиіп кеткен болатын. Ал басып қатты болғандар сенің аяғы тәтті болады деп айтпаушы мед дана қазағымыз ә міне қазір екі боксшымыз бірдей жеңіліс тауып бастады. Бабыржан да басталмай жатып нокдаун алды, дегенмен міне 10 раундтың қорытындысы бойынша ұпай санымен жеңіске жетіп чемпиондық белдіктің IBF 20 бойынша Евразия белдігінің иесі атанды. Ал біз осы жеңісті нотада бүгінгі трансляциямызды аяқтасақ, бүгінгі трансляцияның продюсері Асқат Шақаев, режиссер Султан Тоқпақов, комментаторлар Айбек Қабылша және Ербол Қайыров, еліміздің бастарнасында жеңісті күндерде жолыққанша бай қуатты болайық.